Кайырлы күн, Косо бир подкастымыздын келесі санына кош келдиңиздер. Бүгүнкү сиздер менен бөлүшөтүн тақырыбымыз стипендияны калай алууга болот, стипендия менен окуу жолдары. Стипендия деген сөздү ачта кететін болсак, жаңы Өсейин деген, мисалы эртеңимди жакшыртайын деген, жалпы жастардын жолдорунда мисалы кээ бир жаңағы бөгөттөр чыгып жатат. Каржыга байланыштуу, мектепке байланыштуу, мамандыкка байланыштуу деген сыяктуу. Буларды жаңы жоюп, жаңы ол жастарга демеу көрсөтүү максатында жаңы жүргүзүлөт нерсе го мына стипендия деп отурганыбыз. Бул маалыматтарды негизи көбүнесе өзүбүздүн жаңы тажрыйбемизге байланыштырып сиздерге бере кететін боламыз. Енді өз тәжірибемден қысқаша айта кететін болсам, мен Улан Батырда муниста окуп жүрген кезде Шудурга Сүйбат Аксанын стипендиясын алып жүрдім. Одан кейін Түркияның мемлекеттік стипендиясын алдым. Одан кейін де жаңағы Европа одағының стипендиясымен Польшада болдым деген сияқты. Оның сыртында қосымша жаңағы анда-мында көптеген балаларды жаңағы стипендияға тізімдеп жіберген жастарым да көп болды. Жыл болғанда жыл сайын осы стипендия алуу тууралуу сурактар келген көп балдар жаңы тизимде барып мектептер, сырт эл мектептерине тизимде бүтүп берет деп айтууга болот. Даукуштун осы бир тажрыйбесинен биз бөлүшүп, сурак жабап алмашуу аркылуу жаңы бөлүшөтүн болобуз сиздер менен. Сурак кое кетейин деп атышта. Биринчи сурагыбыз болгондо стипендия деген жаңы кандай түрлөрү болот? Стипендия түрлөрүнүн жагынан карап айта кететін болсак, жаңағы мемлекеттен жарыяланатын стипендиялар болот. Өкмөттүк стипендиялар. Мысалы Американ жаңағы Фулбрайт деген сияқты, жаңағы Түркияның 100% стипендиясы, Қытайдікі, Германияныкі, Японияныкі деген сияқты, Тайвандікі деген сияқты көптеген жаңағы өкмөттүк стипендиялар бар. Оның сыртында жаңағы бір ұйымдардан жарияланатын стипендиялар бар. Мысалы бізде жаңағы елдің бәрі білетін деп Хамбанкінің, Хасбанкінің жаңағы тетікіліктері деп айтады. Оюкталгойдікі, Эрнстаунтилгойдікі деген сияқты, Цориксандікі, мысалы мен алған Шудурга Сүйбат Аксаныныкі деген сияқты. Сондай жаңағы жеке ұйымдардың беретін стипендиясы бар. Оның сыртында жаңағы жеке бір адамдардың өз жаңағы атында беретін стипендиялар бар. Президенттің атындағы, министрдің атындағы деген сияқты түрлері бар. Енді бұл стипендияның жаңы осы түрлөрүн кандай баладар алат? Ким алууга болот? Сол жагынан. Жалпы жаңы стипендия деген нерсе жалпы барлық жасқа ашық нерсе ғой. Маңызды нерсе, мысалы ар бирөөнүндө шарт дегендер болот. Жаңы университеттен жарыяланатындарды айтпай кеттим ғой. Мысалы жеке университеттен жарыяланатын стипендиялар да болот. Мысалы бұл түрлеріне байланысты шарттарды сәл өзгөчөлүгү болот. Ол шарттарынан этип туратын болса, ар кимдин жолуна эч кандай бөгөт жок. Ар ким окуй берүүгө болатын болду шарттар жаңы. Сонун ичинде сырт элдерден деп айтып жатырмыз жаңы арасында сырт элдердин жаңы өзүбүздүн жаңы сырт элдеринде. Сырт элдеринен окуу үчүн жаңы белгилүү дарежеде бир тилдин және де жастын эмендер болот ғой. Чектөөлөр болот ғой. Сол жөнүндө айта кетейин. Әрине, жаңы жастыкы деп айта кететін болсак, мисалы бакалаврдыкы көбүнесе 21-ге дейин, магистр окуйм деген адам 28-ге дейинки жаста болуу керек деген сыяктуу, доктор деген сыяктуу, одан жогары деген сыяктуу жастардын неси бар. Онун сыртында жаңағы онун табысы маңызды. Өйткені болгондо жаңағы магистрге кететін адам бакалаврында мисалы көбүнесе 3-төн жогары болса жакшы. 11 жылдык табысатын болса, әрине мисалы 80%тен жогары табысты болуу керек деген сыяктуу. Сондай көрсөткүчтөр бар. Кээ бир элдерде, кээ бир мектептерде тилдин шартын коет. Бұл болғанда әрине халықаралық тіл болған ағылшынша тіл көбінесе. Бұл болған кезде жаңағы IELTS 7 ұпайы болса, сосын TOEFL болғанда IBT 90-нан жоғары болса жақсы. Ал PBT болған кезде бір 175-тен жоғары болатын болса, негізі көп стипендияларға негізі жеткілікті деп айтуға болады. Осыларды қаңғып тұратын болса, арғай мысалы жол ашық деген сөз отырға және де жаңа бір шығарма сияқты немен жазады ғой жаңа. Мектепке қабылдану барысында өткеретін жаңағы документтер ғой. Өзінің жаңағы шығарған табыстарына байланысты документтер жібереді. Оның сыртында жаңағы study plan деп айтады. Қабылданғаннан кейін не істей алады, не істейтін ойы бар. Соны білу үшін жаңа жазылатын нәрсе. Бұл болған кезде жаңа study plan деп отырған мысалы адаммен өзімен жаңа 1000 жыл бірге болмаған адам болғандықтан әрине оның жеке басын сәлде танып білу керек қой, оны қабылдау үшін. Сондықтан да сол мақсатта жаздыратын нәрсе болды. Енді осы сырт елдерден білім алып келдім деп айтып жатсың, сонда өзіңнің жаңа жинаған тәжірибең қандай? Басқа елден барып оқығанның бір жаңағы даватал, жақсы жағы деп айтуға болатын нәрсе. Мысалы, ол жердің салт дәстүрін үйренесің, қоғамын үйренесің, өзің барып көзбен көретін болғандықтан жаңағы көре көсең болады дейді ғой адам қазақта. Сол сияқты мысалы көптеген нәрсе үйренесің. Оның сыртында жаңағы халықаралық стипендия болғандықтан
тек қана Моңғолдан емес, көптеген елдерден студенттер болады. Мен мысалы Түркияға барған кезде 74 бет сондай елден бар болатын. Жаңағы біз барлығымыз бір жатақта болдық. Сондықтан олармен тіл табысу, олардың жаңағы салт дәстүрін тану, тек салт дәстүр ғана емес, мысалы әрбір жердің адамдарының ой пікірі әртүрлі болады. Сөйлесу, білісу, ой өрісін жаңағы ол арқылы кеңейту, бұның бәрі адамның өзіне жаңағы бойына сіңіретін әдемі қасиеттер, жақсылықтары деп айтуға болады. Шынымен де солай болады ғой. Мысалы мен де студент кезіндегі 5 ұлттың баласымен бір жатақханада тұрдық дегенде, шынымен де бесеуімен 5 түрлі қатынасасың да, біреуінің жаңағы шүтет дейді ғой, өзінің сенатын нәрсесі бөлек болады, біреуінің жаңағы сенімі бөлек болады. Соны мынамен қайтып қатынасатын болсам мына ренжімейді деген сияқты. Әртүрлі адаммен қатынасып үйренесіңіз. Оны мысалы шетелге шығып қабылданып оқыдым деген кезде, шетелге демей ақ қояйын, мысалы осы өзіміздің елде болса да, екінің бірі мысалы жаңағы стипендияға қабылдана бермейді ғой. Қабылданған адамдар да жаңағы бір қадам алда болған жастар болғандықтан, оның ішіне кіріп тастайтын болса, үздіктердің арасында болып, олармен бірге жұмыс жасау, олардан нәрсе үйрену, бұл албатта табылмайтын үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Мысалы енді Қытайдан деп ойлайтын болсақ, 10 мың адамда бір адам барады, ең ішіндегі мықтысы, шыдап тұрған біреуін жібереді. Енді адам көп жағынан сөйтетін шығар, мысалы. Сондай адамның ішінен де мықты болып шығып тұрған баламен бірге оқып, бірге арайды. Соның жаңағы бөлісу, соның неменесімен, деп айтса болады. Соның көзқарасын, соның қандай неменесімен бөлісу, күнделікті өмірде онымен дос болу, жаңағы Американың бір баласын алып қарайтын болсақ, кішкентай кезінде дамыған мемлекетте өсіп өнген баламен біз барып бірге оқыдық дейтін болсаң, жаңағы соның көзқарасы қандай болады, оның потенциалының түпшіні қандай дейді, потенциалының жаңағы түпшіні қандай деп айта берсекші. Әрине жаңағы сондай болады. Өзгеше болғанмен, мысалы маңыздысы ондан үйрену керек. Үйреніп бері елімізге қарай әкелу деген сөз. Үлкен бір жаңағы инвестмент айтады ғой, көргір. Елімізге деген. Бұның бәрі де үлкен еліміз үшін де әдемі. Оның сыртында жаңа өзінің жеке басыңның жаңа жаһандық бәсекелес орындардан жеке басыңның жаңа білім дәрежеңді арттырып, өзіңе керекті, ең бастысы өзіңе алып жатсың ғой көп мәліметтерді, өзіңнің біліміңді жоғарылатып, өзіңде бәсекелес қабілеттілігіңді арттырып келудің өзі жаңа отанға деген үлкен пайдасы болып отыр ғой. Келешекті алып қарайтын болсақ, жаңа менің бір ойлап жүрген нәрсем, біздің жастарымыз көп сыртқа шығып оқыса екен, жаңа басқа мемлекеттерден жаңағыдай көп жаңа стипендиялар алып, солармен жаңа қайтып отанымызға келіп өзімізге жаңа жұмыс атқарса екен, жаңа болмай шыққан нәрселерімізді, жаңа мысалы менің ойымда бар да, мектеппенен жаңа қалалық мектеппенен ауылдық мектеп деп айтатын болсақ, сұмынменен аймақ, аймақпенен қала деп айтатын болсақ, білім беруде әртүрлі болады. Оның жаңа орчин деп айтады ғой, жаңа сол ортасына байланысты, жаңа ортаға байланысты. Мысалы университетте сондай да, орта мектепте сондай, университетте сондай. Дүниежүзінің жаңа озық техникаларын керектеніп, оны жаңа соған практика істеп үйрену, жаңа бізде осыны құлақпен есту, осы жерде мысалы сол екеуінің жаңа аспан мен жерде айырмашылық болғандықтан, оны әкеліп өзіміздің елдегі адамдарға айтып үйрету, жаңа модельдер кіргізу жаңа жұмыс орындарына көптеген пайдасы тиетін болып тұр ғой. Жаңағы оның сыртында жаңағы біздің Моңғол өте еркіндеп кеткен елде өге келмейді ғой, мысалы басқа елге барып, ол жерден жаңағы Моңғолда болмаған мүмкіншіліктерді пайдаланып, жаңағы көптеген нәрсе жасауға да болады. Бұл да бір стипендияның бізге көрсететін жаңағы пайдаларын. Бір оңтүстікте жаңағы саяхаттап жатсың, қалаған жеріңді көріп жатсың. Жерді көру, сол елдің мәдениетін үйрену, тілін үйрену, бірінші мәдениетін үйрену, сол елдің адамдарының жаңа көзқарасын бойына сіңіру, оны әкеліп біздің отанымызға пайдалану, жаңа көріп білген озық техникалармен жұмыстап, оның жаңа қандай пайда бізден қарағанда, қандай артықшылығы бар деген біздің елмен қарағанда сәйкестіріп, сол туралы жаңа тұжырымдар шығару жаңадан. Мың естігенше бір көр деп айтасыз. Мың естігенше бір көрген. Харвард бітіргеннің барлығы кітап жазады деп біздің елде бір ойнуға деп айтады ғой. Сонда немене бар ғой? Харвард бітіргенде сен неге кітап жазған жоқсың деп байыр цехынан сұрайды. Кімнен сұрайды ғой? Қайсы? Нагидан, партнерімден сұрайды. Харвард бітірген сен неге кітап жазған жоқсың деп. Сондай. Ол кітап жазуға болады бастысы, оның жаңа білім алып шыдап тұрғандықтан ол жазатын болды ғой. Харвард бітірген адам барлығы емес, бірақ білімі сондай дәрежеде болғандықтан әрине жазатын болды. Біреу кітап мен пайдасын тигізеді, біреу басқа жағынан пайдасын тигізеді деген сияқты, басқа жақтан үйренгеніме. Сосын жаңағы мына тетікшіліктің жаңағы уақыттарынан да қосып айта кеткеніміз дұрыс болатын шығар, негізі жарияланатын уақыттарына. Көбінесе жаңағы шетелдің тетікшіліктері, стипендиялары 1-ші айдан 4-ші ай аралығында көбінесе жарияланып жатады. Одан кейін болғанда күзде 9-ші айдан 11-ші айдың аралығында жарияланып жатады. 11-ші айдың күздегі жарияланып жатқандардың көбісі жаңағы іштегі стипендиялар. Өзіміздің ішіміздегі жаңағы ұйымдардың деген сияқты. Сосын жаңа айтып жатырмыз ғой, IBT, жаңа TOEFL,
деп солардың жаңағы кейбіреулер соның көбісі бірақ осы ашкоптарды жаңағы қажет етпейтін мемлекеттер бар деп жатыр жаңағы содарға жаңағы ешқандай жаңағы міндетті түрде ағылшын тілін жаңағы жоғары дәрежеде білу міндетті емес бірақ сол жаққа барып үйрену арқылы жаңағы болады деген қайталап айтатын келді де жастарға. Иә, әрине. Әйтпесе кейбіреулер 11 жыл тауыса салғандағы деңгейде ағылшын тіліменен мен ана жаққа барып мен топилде жаңағы сындардың атын естіген кезде мына стандарттардың мен білмей қалуым мүмкін деген сияқты ой болуы мүмкін да басында. Бұл келешекте сол жерге барып онсыз да 1 жыл дайындық курсын оқиды. Сол кезде жаңағы тіл курсын оқиды ол кісі. Сонда тіл курсында бұны біліп алуға болады. Иә. Сен айтып отырсың ғой жаңағы мысалы егер ағылшын тілінің жаңағы ұпайы жоқ болатын болса барғаннан кейін 1 жылдың жаңағы тілдің дайындығын оқиды. Ол әрине ол тілдің дайындығы да жаңағы стипендия алу болады. Мемлекеттердің басқа университеттердің өздері жеке-жеке стипендия жариялайды ғой. Сонда солардың астында жаңағы өзінің жеке-жеке сілтемелері болады, өзінің жаңағы ішіндегі чарттары бар. Сол сілтемелеріне кіру арқылы жаңағы университеттердің өзінің жеке-жеке қойған чарттарымен жеке делгүрінгі дейді ғой, танысуларыңызға болады деп Иә. Оның үстінде жаңағы барлық тетікілік, мысалы барлық стипендия 100%-тікі деп айтуға болмайды. Өйткені жарты тетікіліктер бар, мысалы жаңағы барлық жаңағы оқу төлемінен, жатар орнынан, барып келген жаңағы самолет билетінен, жаңағы рудмент дейінді атқылайды. Сонысынан тартып, мысалы барлық нәрсесін төлеп береді, жаңағы ай сайын стипендиясы бар деген сияқты. Олар жаңағы үкіметтік жаңағы 100% тетікіліктер деп айтады. Тек университеттен ғана оның оқу төлемін ғана тегін төлеп беретін сондай нелер бар. Сондықтан мысалы жаңағы оның жаңағы процентіне байланысты берілетін жаңағы стипендиясы төлемеді әртүрлі. Мысалы оның сыртында жаңағы Қытайда мысалы бізге ең жақыны Қытай ғой қазір енді. Виза да жоқ, кететін мүмкіндігі де бар. Мысалы тек Қытайдың өзінде қазір 273 мектеп жаңағы 100% тетікілігі бар мысалы. Бірақ ода жаңағы HSK деген жаңағы тілдің дайындығына кіріп, одан жаңағы ұпай алу керек болады. Маңызды нәрсе сол. Сол арқылы жаңағы тізімделіп кететін болса, әрбір жастың жаңағы жолы ашық. Жаңағы сыртта өйткені оны айтып жатқан себебім болғанда сыртта мысалы Қытайға кету үшін сондай төгірекпен тізімделу керек деген сияқты, анда кету үшін мұнда осыншама төгірекпен тізімделу керек деп жаңағы көбінесе ақшаға байланыстырып айтып жатады. Тетікіліктердің көбіне қарап отырсаңыздар, ондай ақша емес, көбінесе онлайннан жаңағы адамның өз басы тізімделіп қана өзі кететін мүмкіндігі бар. Иә. Бүгінгі подкастымыздың да аяқтау мәресіне таяп қалған екен, иә? Негізі таяп қалды. Жалпы біздің мәліметімізден қосымша, мысалы, мәлімет алғыларыңыз келетін болса, жаңағы коммент қалдыруларыңызға болады, жаңағы бізден тура сұрап, жаңағы қалаған нәрселеріңізді сұрауларыңызға болады. Оның сыртында жаңағы болып тұрса Шинжилхан Ямның сайтынан алуға болады. Иә, содан алуға. Жаңағы Байыр сияқтының шығарып жатқан аппликейшн. Томия Эттек деген жаңағы бір аппликейшн шығарып жатыр, мысалы. Ол болғанда таныстырылымда төлемі бар. 150 мың төгрік деді ғой деймін жылына. Соған тізімделіп мүмкіндіктерден пайдаланып жаңағы мәліметтерді алуға болады. Оның үстінде қазір енді дамыған заман ғой, барлығы интернетте бар. Интернеттен қарап қана қай жерде не болып жатқанын, қандай стипендия бар екенін біле салуға болады. Жаңағы оның үстінде жаңағы Фейсбукте отырмайтын адам жоқ. Фейсбукте жаңағы әртүрлі пейдждер бар. Мысалы тетікіліктер туралы мәлімет беретін дейді. Иә. Мысалы сенің бір пейджің бар, соны айта кетсек өз пейджің. Менде мысалы Бітерлин сортын тетікілік деген бір пейдж бар. Мысалы уақытыма қарай мысалы мәліметтерді кіргізіп отырамын арасында. Бүгінгі санымызда біз енді сіздерге 99-ға, білерін 9, білмейтін 99 деп айтады ғой. Сол 99-ды азайтуды мақсат етіп, білмейтін 98 болсын деген сөзбен аяқтағымыз келді. Қалған сұрақтарыңызды, пікірлеріңізді комментке қалдыңыздар. Және достарыңызға бөлісіңіздер. Басқа білмей жатқан адамдар болса, осы мәліметтарға жеткізулеріңізді сұраймыз. Келесі санда кездескенше қош, сау болыңыздар.